Ақжібек, ұйқыдан тұра салып, ұялы телефон қарауға болмайды. А? Бұл кім? Ол сенің ойлануыңа әсер етеді. Әсіресе таңғы уақытта телефонды шұқылама. Сәлем, Ақжібек. Сәлеметсіз. Мен Перизатпын. Сәлеметсіз. Мен бүгін күні бойы сенің жаныңда боламын. Екеміз бірге күн тәртібін үйренеміз. Алдымен ұйқыдан тұрған кезде не істеу керек? Менің ойымша бетіңізді жуып, түсіңізді тазалаймыз. Иә, ал сен не ол телефон көрдің? Ендеше, кеттік. Алдымен беті қолыңды жақсылап жу. Содан соң тісіңді тазалап. Әр адамның жеке тіс щеткасы болу керек. Күніне екі рет, яғни таңертең және кешке тазалап отырған жөн. Тәттіні көп жемеңдер. Жаңғақты да тіспен шақпау керек. Сонда тісің сау, әдемі болып өседі. Ақжібек, тісіңді жақсылап тазаладың ба? Иә, жақсылап тазаладым. Жарайсың. Ендеше кел, екеуміз бірге төсек жинаймыз. Енді мен сенің шашыңды тарап жинап берейін. Жақсы. Кел, отыра ғой. Ұзын шашты ұшынан, ал қысқа шашты түбінен бастап тарау керек. Шашты жай буғаннан көрі өрген дұрыс. Сонда шаштарың зақымданбайды. Міне, шашыңды да жинадық. Қане маған қараш. Өте әдемісің. Көп-көп рахмет шашым. Оқасы жоқ. Енді не істейміз? Таңғы ас ішеміз. Жүре ғой. Ақжібек, дастархан басында телефон ұстап отырғаның дұрыс болмады. Ол жаман әдет. Қане, тамағыңды іше ғой. Ақжібек, ас болсын. Рахмет. Бүгінгі күн тәртібі бойынша енді күнде осылай жүреміз ғой, иә? Иә, өте білем. Қазір таңғы ас іш болғаннан кейін не істейміз? Кітап шығармасын дайындаймыз. Ендеше Ақжібек, сен өзің дайындала бер, ал мені басқа да балалар күтіп тұр. Сау бол. Сау бол.